2023 жылы Ыбырай Алтынсариндағы ұлттық білім академиясы орта білім беру мазмұнын жетілдіру мақсатында бастауыш, негізгі және жалпы орта білім беру пәндері бойынша мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандарттарына, үлгілік оқу жоспарлары мен бағдарламаларына өзгерістер енгізу бойынша жұмыстарын жалғастырды. Алтынсарин академиясы міндеттерінің бірі ауыл мектептерін және шағын жинақты мектептерді дамыту, сонымен қатар ауыл мен қала мектептері арасындағы білім сапасындағы алшақтықты азайту. Орайда Ақтөбе облысында цифрлық технологияларды пайдаланып, шағын жинақты ауыл мектептерінің әлеуетін дамыту жобасы және Солтүстік Қазақстан облысында Microsoft компаниясымен бірлескен жобасы іске асырылуда. Үздік педагог конкурсы жеңімпаздарының озық педагогикалық тәжірибесін тарату мақсатында 2023 жылы әдістемелік қызметті үйлестіру және педагогты кәсіби дамыту орталығы «Үздіктен үйрен» жобасын бастады. Жыл бойы Академияның YouTube арнасында «Үздік педагог» байқауы жеңімпаздарының сабақтары көрсетілді. Педагогтер өздерінің инновациялық тәжірибелерімен бөлісті. Психология, тәрбие және тұлғаны дамыту орталығы бір тұтас тәрбие бағдарламасын әзірледі. Бағдарламаның мақсаты жалпы адамзаттық және ұлттық құндылықтар негізінде адал азаматты тәрбиелеу болып табылады. Білім беру ұйымдарындағы тәрбие жұмысы бір тұтас тәрбие бағдарламасы негізінде жүзеге асырылады. Педагогикалық квалиметрия және халықаралық зерттеулер орталығы 2023 жылға орта білім беру ұйымдарының, білім алушыларының, білім жетістіктерінің, мониторинг нәтижелерінің талдамалық есебін дайындады. Есепте сауаттылықтың үш бағыты – оқу, математикалық және жаратылыстану ғылыми бойынша білім алушылардың білім жетістіктеріне, мониторингіне қатысқан тептің нәтижелері талданды. Мониторинг қорытындысы бойынша білім беру стейкхолдерлеріне арналған ұсынымдар әзірленді. 2023 жылы Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық білім академиясы педагогтерге арналған 142 әдістемелік ұсыным әзірледі. Оның ішінде педагогтерді аттестаттау, критериалды бағалау жүйесі, мектепішілік бақылауды ұйымдастыру, білім алушылардың білім жетістіктері мониторингі, инклюзия, оқу пәндерімен жұмыс жөніндегі нұсқаулықтар және тағы басқа бойынша әдістемелік ұсынымдар бар. Биыл Алтынсарин академиясының сайты әдістемелік құралдар мен диссертациялардың сандық кітапханасымен біріктірілді. Ендігі жерде педагогтер бірыңғай цифрлық ресурс арқылы оқу бағдарламалары, әдістемелік ұсынымдар, педагогика ғылымы бойынша диссертациялар, білім беру стандарттары және басқа да материалдармен оқып таныса алады. Ағымдағы жылдың мамыр айында үздіксіз білім беру институты білім беру ұйымдарында кәсіптік бағдар беру жұмысын жетілдіру бойынша республикалық ғылыми-практикалық конференция өткізді. Әдістемелік қызмет құрылымдағы вертикальді және горизонтальді коммуникацияларды күшейту, сонымен қатар озық педагогикалық тәжірибе алмасу мақсатында әдістемелік қызметті үйлестіру және педагогты кәсіби дамыту орталығы жүйелі негізде еліміздің 20 өңірінің әдістемелік орталықтарының басшыларының қатысуымен әдістемелік күн айдарында онлайн жиын өткізіп келеді. Алтынсарин академиясының өкілдері білім саласы қызметкерлерінің «Әділетті Қазақстан», «Сапалы білім», «Адал ұрпақ», «Табысты ұлт» атты тамыз кеңесінде 9 өңірдің панельдік секциясына қатысты. Орта білім мазмұны институты жаңа форматта орта білім беру ұйымдарындағы оқу тәрбие үрдісінің ерекшеліктері туралы жыл сайынғы әдістемелік нұсқау хатын дайындады. Білім және ғылым жүйесін жаңғыртудың ғылыми негіздері нысаналы қаржыландыру бағдарламасы шеңберінде орта мектепте бейіндеу, білім алушылардың білім сапасын арттыру, жаңа үлгідегі эргономикалық мектептер, оқушылардың теңгерімді тамақтануы, педагогикалық колледждерді қолданбалы бакалавриатқа трансформациялау модельдері дайындалды. Академияның білім ғылыми журналы мен Алтынсарин академиясының хабаршысы әдістемелік журналы жаңғыртылды. Білім журналы Қазақстандағы орта білім беру мәселелеріне арналған бірегей ғылыми журнал. Алтынсарин академиясының хабаршысы мұғалімдерге әдістемелік қолдау көрсету және озық педагогикалық тәжірибемен алмасу мақсатында шығарылды. 2023 жылы 100-ден аса семинарлар өткізілді. Олардың ішінде мектеп басшылары үшін мектепішілік бақылауды ұйымдастыру, педагогтерге арналған оқу пәндері бойынша семинарларды атап өтуге болады. Алтынсарин академиясы 2023-2025 жылдарға арналған бағалау және инклюзивті білім беру бағытында 2 нысаналы қаржыландыру және 1 гранттық қаржыландыру бағдарламасын ұтып алды. Scopus пен Web of Science базаларындағы журналдарда 14 мақала жариялады. АҚШ, Финляндия, Сингапур мен Жапония елдерінің ғылыми және білім беру ұйымдарымен халықаралық байланыстар орнатты. Экономикалық ынтымақтастық пен даму ұйымы, Bloomberg қоры және ЮНЕСКО мен бірлескен жобалар жүзеге асыруда.